Солтүстік Қазақстан облысының бірден үш тұрғыны шенгетайлық жасады деген күдік келінді. Олардың бірі облыс орталығындағы саунаны жалға алған 38 жастағы ауыл тұрғыны, ал екеуі сауна әкімшілері. Алғашқы жайтқа қатысы бар әйел бұрын осындай заң бұзушылық үшін қылмыстық жауапкершілікке тартылыпты. Қолға түскен екеуге келсек, тіркелген фактілерді тергеу кезінде пысықайлардың бірі универсальная, екіншісі труд қысқа көшесіндегі мекеме клиенттеріне жеңіл жүрісті қыздарды шақырған. Полицейлер қылмыстық іс қозғады. Заңның ала жібін аттаған шенгетайлар 5 жылға дейінгі мерзімге сотталуы мүмкін.